Қайырлы күн оқушылар, бүгін бізде қазақ тілі сабағы 2-ші сынып, 2-ші бөлім. Сабақтың тақырыбы түбір мен қосымша, 74-ші сабақ. Сабақты бастамас бұрын каналға тіркеліп, қоңыраушаны басыңдар. 40-ші жаттығу. Су сергітер денеңді, онымен дос болғайсын. Судан кейін сен енді ісіңді оңай жалғайсын. Қарамен жазылған сөздің түбірі мен қосымшасын ажырат. Су бізде түбір, дан қосымша. 41-ші жаттығу. Өлеңді оқы. Зырлайды доп бір орнында тұрмайды. Қарсыластың қақпасына таяса, жүрегіміз тулайды. Зырлайды доп зырлайды. Қалт жіберме сен қақпаны дәл көзде. Қуанамыз сол кезде. Өлеңнің авторы Тұманбай Молдағалиев. Ал енді балалар жаттығуға берілген тапсырмаларға назар аударайық. Бірінші тапсырма. Өзің ұнататын команда жеңіске жеткенде қандай көңіл күйде боласың? Әрине, көтеріңкі көңіл күйде боламын. Екінші тапсырма. Сыныптастарыңа футбол ойыны туралы хабарды жеткізіп көр. Сәлеметсіздер ме, құрметті жанкүйерлер? Бүгін өте тартысқа толы ойын болайын деп тұр. Екі команданың да футболшылары мықты. Дегенмен біз өз еліміздің жеңіске жеткенін тілейміз. Футболшыларға сәттілік. 42-ші жаттығу. Көп нүктенің орнына тиісті қосымшаны қойып, мақалдарды көшіріп жаз. Бірінші мақал. Тазалық, саулық негізі. Екінші мақал. Дені сау адам, дәулетті адам. Шығармашылық үзіліс. 43-ші жаттығу. Ұйқасын тап, атпен шап, допты соқ, сумен бетінді жу, болсын денің сау. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.